Хей, йо, бәріне сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен, Ринат. Достар, бүгінгі видеода біз дегеніміз Супер Бер Адвентур деген ойынды жалғас ойнайтын боламыз. То есть бүгін бірінші сериясы. Ну, короче, қолдап кетейік. Давайте ойынды бастайық онда. Бізде, ай, қалай ойнаушы еді, достар? Мен бұрын да ойнағанмын, по идее. Есімде бар. Так, атаканы осылай ұрамыз. Осылай дейді. Мында үйрететін инструкциясын өтіп жатырық. Жоғары қарай көтерілу керек. Так, яй, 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 яй. О, мында су бар екен, суға түсеміз, суға шомыламыз. Так, не дейді? Мына жақта объект бірдеңе алуға болады дейді. Так, бұл керек емес, керек емес. Ух ты! Ей, сәлем! Сен қаяқта жоғалып кеттің? Мен тығылып отырдым. Сен ұйықтадың ба? Дейді. Короче, мына жақта анау мынау деп біз бір әлде айтып жатырық. Мен мында көрдім, неше түрлі черепаха мен андай аюлар жүреді және қарлы жер бар және Сарыарқа мен қандай шөл дала бар дейді, короче. Ал біздің ойын басталды. Кеттік, ал, достар, лайктарыңызды басып отырыңыздар. Мен вообще бұл ойын до конца жалғастырып, до конца аяқтап біткім келіп тұр. Так что кеттік. Не істейміз мұнда? Не бар, не бар, жігіттер? Вдык, вдык, дыгдык. Так. Черепахрат, Черепахрат деген жер бар. Соған кеттік. Уху, ұшып кеттік. Ал, достар, кеттік ал. Ух ты. Мұнда черепахалар бар деген сол жақтан ақпарат алуға болады. Мына жақта не? Біртүрлі дауыс шығады дейді. Достар, ана жерлеріне боссын жер емес па, айтпақшы? Не дейді? Так, мына жоғары жақта қандай қауіпті нелер бар дейді. Заряженный черепаха деп тұр ғой, ашулы черепахалар. Барамыз, барамыз, барамыз. Иди, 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 иди. Так, көреміз, мында нелер бар өзі. Ух ты, міне, черепахасы осы емес па? Бері. Чувак, мә саған, е, мә саған. Ихи, кеттік ал, достар. Мұнда ойбай, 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 тиіп кетпесін. Жоғары қарай көтерілеміз. Так, ух ты, ух ты, мында тағы да бір тұзақтар бар. Осылай барамыз да, ух ты, мына жақта не мынау? Қоян ба, бірдәне? Короче, мына ара жүр мына жақта. Арадан қорқамын мен. Ух ты. Мына аралар, аралар вообще ұнамайды, достар. Жанымның бәрін алып тастады. Саған үш медведь, үш аю жинау керек, ана нені ашу үшін дейді, есікті. Жарайды, кеттік, достар. Есікті ашуға аюдың қарамыз, аюларды. Так, ашайық мына аюды. Ойбай, ойбай, келді, келді. Ой, жарайды, болды. Ух ты, реклама шығады екен ғой мына жақта. Болды, бір аюды құтқардық. И мына чувак артынан жүгіріп келе жатыр. Ойбай, ё-моё, достар, көрдіңіздер ме? Тік, тік, тік. Күтіп алам ғой мен, любой адамды күтіп алам. Алдыма келмеңдер мен. Так, Free Fire'дағыдай күтіп алам сендерді деп па. Ой, мынандай қуыс бар екен ғой мына жақта. Давай, кеттік. О, мына жақта қыз бар екен. Ой, қызды құтқарайық, достар, достар. Давай, бұны бас. Бұл, а, міне. Болды. Енді біреу қалды. Так, ол аяқта. Мына жақта жоқ, мына жақтарда жоқ. Ана жерде бар емес па? Е, ладно, достар, онда походу, меніңше ше, ол андай не жақта деймін. Мына судың бар емес па? Судың ар жағында сияқты. Кеттік, сол жаққа қарай барайық онда. Ух ты, ух ты, ух ты. Өтіп алмаймыз, ей. Мына судың ағыны жаман екен. Біз кеттік онда, басқа жақтан барып кіруге тырысамыз. Бұ, біліп едім осыған соғысатынымды. Мына жақтағы біздің қарсыластарымыз черепачкалар жүр, черепачкалар. Черепачка ниндзялар жүр. Олар жүре берсін. Мына жақтарда құтқаратын. Секір. Опа, ой, ё. Қопал болсаң осы енді. Так, мына қуыста не бар вообще? Анау асты жақтан бір тиынды көріп тұрмын. Сары тиын ба? Ух ты, мына жақта бір үңгір бар екен ғой. Ух ты, кеттік, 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 кеттік. Жоғары қарай көтеру керек дейді. Ну давай, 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 давай. Мұнда түк жоқ қой. А, мына шөптен көтерілеміз. И потом, опа, ана борода, бородайчик, бородайчикті құтқаруымыз керек. Қалай, сен кілтің қайда енді? О, мынау тұр. Мә, осы кілтімен сені пах етіп құтқарамыз. Черный борода деген ба? Шынымен де борода екен мынаның аты. Ладно, асты қарай кеттік. Сүңгиміз, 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 ей, сүңгиміз. Не бар мына жақта тағы? Достар, бағанағы үш аюды құтқардық. Енді кеттік, ана бағанағы андай жаман жаман дауыс шығады деген жерге барайық. Ол жақта вообще не бар, көреміз. Давай, давай, былай, былай өтіп кете саламыз. Мен қандай қандай жерде жүрмін өзі, ұмытып қалдым вообще жерді. Так, секір, секір. И келдік па, келген жоқпыз ба сонда әлі? Йо, достар, әлі ух ты, ойбай, мынау, мыналардың жаман не? Айбай, та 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 та, қашамыз, қашамыз. Достар, мынау араларың жаман ғой, қан ішіп қойды ғой. А, араларын жинап жүріңдер, болмаса қазір өтіп тастаймын мен араларын. Айбай, мына клеткаларың да бар болсын сендердің. Так, кеттік. Ал, ничего, ничего, мына жақта бір жанды алсақ, бір көріп қалдым өзі. Кеттік, қазір біз барамыз да, осы жердің төбелесеміз боссымен. Мына жақта, мына жақта, мына жақта екен ғой, бәсе. Че-то ұмытып қалдым мен. Опа, бізге ашыңдар, король деді, король бізді не дейді? Вот колодец, давай енді ішіне кірейік, не бар екен дейді. Ух ты, ойбай, мынау не? Сендердің не, батяларың ба? Черепашка батялар не істеп жүр мына жақта? Мына черепашки голем опасный дейді, одан қаш, атака жасайды. Так, абайла, ол атака жасап жатыр дейді. Ей, қалай атака жасайды бұл? Өліп қалды ғой. Айбай, тастарым құлап жатыр. Мынауын томпайып жатыр жерде. Не істейді бұған сонда? А, достар, не істейді? Ух ты, чувак, не істеп жатыр мынау өзі? Жынды екен ғой. Ана жаққа барып құлап қалды. Не істейміз сонда? Бұны ұру керек па? Бах, ух ты, ұру керек екен. Қаш, қаш, қаш! Айбай. У, мына екі рет тебе ма, не? Еба, достар, ай, міне, міне, давай, қаш, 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 қаш! Жынды ма? Мен секірдім ғой, өліп қалған. Ой, достар, мейлі, жарайды, қойшы, тасташы. Достар, онда жарайды, болды, қоя берейік. Сосын ертең ойнаймыз, сосын ойнаймыз. Давайте, если сіздерге ұнаса, комментарий жазып кетіңіздер. Ұнайтын болса, осы ойынды жалғастырамыз. Мен, по идее, мен жалғастырамын до конца. Давайте, в общем, сіздермен болған мен, Ернат. Ух ты, мына жақта қыз бар екен ғой. О, привет, қалайсың, жағдайың жақсы ма? А, че там, че там, че там? Айта бер, рахмет айта бер. Мен рахмет айтуға дайынмын тұрмын ғой. Рахмет саған, мен көрдің дей ма? В общем, давайте, достар.